Еліміздің білім саласында «Келешек мектептері» ұлттық жобасының жүзеге асуы біз үшін үлкен қуаныш, зор мүмкіндік. Жаңа мектептердің бой көтеріп, заманауи материалдық техникалық базамен жабдықталуы балаларымыздың сапалы білім алуына, өз арманын жүзеге асыруына кең жол ашатынына сенемін. Осы орайда осындай заманауи мектеп үшін ел Президенті, құрметті Қасым Жомарт Кемелұлына алғыс білдіремін. Бұл игі бастама ұстаздар үшін шабыт, оқушылар үшін сенім, ата аналар үшін болашаққа деген үміт. Бой көтерген осы жаңа, кең, жайлы әрі жарық мектеп ғимараты жас ұрпақты уақыт талабына сай тәрбиелеуге, білімді де ел жанды азамат қылып қалыптастыруға зор мүмкіндік беріп отыр. Жаңа оқу жылында жаңа мүмкіндіктерге жол ашып, еліміздің болашағы жас ұрпаққа жасалып отырған ерекше қамқорлықтарыңыз үшін барша ұстаздар, ата аналар және шәкірттер атынан сіздерге шынайы алғысымызды білдіреміз.